Парасаттылық адам бойындағы ең асыл қасиеттердің бірі және бірегейі. Ол бір күнде ғана қалыптасатын нәрсе емес. Талай жылдардың тәжірибесімен келетін, талай сынақтардан өтіп, шыңдалып барып қалыптасатын дүние. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден ерек деп. Абай атамыз айтқандай, парасаттылықтың ар жағында толық адам ұғымы жатыр. Парасатты адам қай кезде де туралыққа және әділеттілікке, өмірлік тәжірибесіне сүйеніп шешім қабылдайтын, шешім қабылдар кезде де көптің мүддесін жоғары қойып отыратын ең зиялы адам. Міне сол зиялылық адамды парасат биігіне шығарады. Еңбек ет те міндет ет дейтін халықпыз ғой. Сол еңбектің нәтижесін күтеміз. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті деп бекер айтпайды. Несібені жерден сұрама, төккен терден сұра дейді дана халқымыз. Сондықтан еңбек етіп, терімізді төгіп барып, соның нәтижесін күтсек, ол қай жағынан болса да әділетті болады, ол қай жағынан болсын орынды болады. Бейнет түбі зейнет демекші, қашанда еңбек мен үшін жоғары тұрады. Әрине, өмірде менің алғашқы ұстазым, ол мектептегі Раева Мырзакүл апайымның орны бөлек еді. Себебі ол менің алғашқы ұстазым болды. Ұстаз дегенің не екенін мен сол кісі арқылы таныдым. Мұғалім дегеннің не екенін де сол кісі арқылы білдім. Ол кісінің алдында тапжылмай 3 жыл отырдық. Тіпті біздің ең қамқоршы адамымыз сол кісідей көрінетін. Себебі ол кісінің әріп үйреткені, кітап оқуды үйреткені, жазуды, сызуды үйреткені бір бөлек, ол кісінің тұла бойы толған мейірім болатын. Әрқайсымыз тек маған ғана емес, баршамызға туған баласындай қарайтын. Сондай мейірімді біз үйдегі ата-анамызбен мектепке барғанда ұстазымыздан сезінетінбіз. Мырзакүл апайымыз бізді білім өз алдына, ең алдымен ұқыпты болуға үйрететін. Тіпті тәртіпті бәрінен жоғары қоятын, жауапкершілікті сезіндіруге тырысатын. Өзіңе жүктелген істі жарты жолға дейін апарсаң да, өте ұқыпты жаса дейтін. Берілген тапсырманы түгел орындай алмасаң да, жарты бет жазсаң да, өте ұқыпты жаз, таза жаз және әдемі жаз дейтін. Жастар үшін табыстың кілті қай кезде де ізденіс. Бұл енді мен ашып отырған жаңалық емес. Мойындалған бұрыннан елдің бәрінің көз жеткен дүние деп ойлаймын. Себебі жастар әдегеннен өзінің жолының басындағы бір жаңа бастаманың басында тұрғанын біледі және сезеді. Күні бұрын өзінің достары бар, қалыптасқан ортасы бар, ата-анасы бар. Солар арқылы өзінің таңдаған жолына қатысты пікір жинап, белгілі бір дәрежеде көзқарасы қалыптасады. Қай шаруаны қолға алмас бұрын сол шаруа төңірегінде ой қалған жоспарды барынша кең көлемде талдау жасап алса, болашақ жоспарларын оңай жүзеге асыруына көп септігін тигізетініне сенімдім. Зияткер ұлт дегеніміз адамзаттық құндылықтарды қастерлейтін және сол адамзаттық құндылықтарды бәрінен жоғары қоятын ұлт. Адамзаттық құндылықтарымыз ол ізгілік, адамдар арасындағы қарым-қатынас, бір-біріне деген сый құрмет, қоршаған ортаға деген сый құрмет. Бос уақытымда мейлімше атқа мінгенді жақсы көремін. Себебі ат деген қозғалыс қой, қазақ айтады, жылқы ер қанаты дейді. Одан қалса спортпен айналысқанда, футбол ойнағанда, достарыммен бірге отырып, әңгімелескенді, сұхбаттасқанды, сырласқанды қалайтыным бар. Мен өзім жалпы тарихи туындыларды оқығанды жақсы көремін. Оның ішінде Ілияс Есенбергеннің маған осы жазу тілі қатты ұнайды. Көшпенділерді оқи отырып, мен сол ғасырда өмір сүріп жүргендей сезінемін өзімді. Екіншісі Қабдеш Жұмаділов ағамыздың кітаптары. Оның ішінде Қабанбай батыр туралы жазылған мынау Дара боз туындысы маған қатты ұнайды. Біріншіден тарихи туынды болғандықтан, екіншіден мұның ішіндегі диалогтары, шешендердің, билердің айтыстары. Ал поэзияда
Өзімнің ұстазым Қанбек Сарбаев ағамыздың кітаптары. Менімше кез келген адамның өмірдегі тілегі адам секілді өмір сүру, адам болып қалу, адам болып өту деп білемін. Ол енді оңай жол емес. Бірақ бізге қалай адам болып қалу үшін не істеу керек екен, пайғамбарымыздан бастап, ата-бабаларымыз, әке-шешелеріміз айтып өтті ғой, бізге көрсетіп өтті. Тіпті сол жолмен жүріп өтті өздері. Сондықтан біз де сол ата-бабаларымыз жүрген ізгілікті жолмен, адамдықтың жолымен өмір сүрсек деймін.